қабанбай батырдың басын көтердік, енді қабанбай батырдың бір ұрпақтарының ішіндегі қанша санаулы осындай тұлғалар бар, санаулы осын өзінің тегін сақтағандар бар, солар арқылы нұр шаша бастады. Міне енді халықтың арасында осы осындай ар ұжданын ұятын ойлаған болатын болса, әйелдеріңіз болсын, солар арқылы қабанбай батыр арқылы Алла тағала нұрын беріп жатыр жерден. Енді сол жерге көбірек құран оқытуымыз керек, сөзін өткізуіміз керек. Бұл да уақыт қой. Адам өзі тез осы біздің мына ұйқылы мастық кезеңімізден тез аюға бұл нұрмен шомылуымыз керек. Енді қазіргі екінші кезең тұр. Мына бекерден бекер Абылай хан атамыз бізге тапсырған жоқ, бірінші сендер қабанбай батырдың басын көтеріңдер деп. Менен оның жасы үлкен дегенде, мен енді ол жасы үлкен, енді дұрыс қой, ол тылсымның бір бірін қадірлеу деп, бірақ бұның ар жағында бір ғылым тұр ғой деп мен баста сосын зерттеген. Сөйтіп жүрген кезде біз басын көтеріп, ертеңіне хабар келді да, қалай біз қасын көтеріп, ана бейнеуде бір Валя деген кемпір бар еді, шығыстан қауіп кетті деп хабар келді дейді да. Неге ол шығыстан? Яғни бізге қазіргі ең қомбалақ, біз өзіміздің мына көрің бе, өзіміздің ашу ұзақ осындай бұзықтық көбейіп, жұрт көшеге шығып мындай бастаған сайын мына қара күштер өзі қуат алады. Яғни бұнда әлемдік тартылыс заңы бар. Біз тек қана жерге тартылыс заңын ойлаймыз да, біз мына өзі осындай сондай шыққаннан кейін бүкіл мына жан жақтағы көршілердегі мына қара қуат жындарды өзімізге тартамыз. Міне олар тартады да бізге шабуылдайды, олар әйелдерімізге келеді, біздің нәсілімізді өзгертеді да, олар осындай адам пиғылдарын өзгертеді. Бұл деген қара қуат деген өте бір ол мысалы біз намаз оқыған кезде біз ана неден Мекке қарап не оқимыз? Меккеден 5 мезгіл 7 түрлі жарық шығады да сәуле, оған сен тау іштен кедергі жоқ, соны тартамыз өзімізге бойымызға. Ал енді қазір біз мына осындай көшеге ұшып айқайлағанша бұл әбілестің соң, біз қара қуатпен жүктелуге өзімізді ықпан соған енді қоштап қол шапалақтар отырғандардың бәрі мына яғни душу дьяволға продал деген осына ана жандарын сатады да. Яғни жан ұрлау басталды қазақта. Қазір жанды жоғалтуға осындай түрлі әрекеттер жасап шайтанның ұрпақтар кешегі мынау арыстағы жағдай қандай болды? Арыстағы жағдайды халықты сол жердегі қаралық басып бара жатып, өйткені ол жерде мынау Мәриям анамыздың күйеуі Ғиса пайғамбардың өкілі жүзіп жатыр, ол жерде үлкен әулиелер жатыр, бірақ солардың бәрі төрт құлаға өледі, солардың бәрі бас көтерілген жоқ, біз оған деңгейге жеткен жоқпыз. Солардың бәрінің енді сол жерді үнемі сол жердің халқын бірінші мынау сондай қаралық аңдиды да, көтерілмеу керек, өйткені ана жер нұр шығады ғой. Сол қарықтың әбден еңсесін қаралық басып жатқан кезде осындай Алла тағала сынақ түсірді. Яғни қорықшы өлім арқылы адамдар өзін тез тазарады, рухынан оянады, яғни арыс халқын шырт ұйқыдан оятты. Бірақ сол шыртынан оятып еді, ол өзіндегі анау жындар жүктеп алды да қаншама Шымкенттен басқа жерден халық, бүкіл қазақ халқын мына мейірімділік оянды. Көрдің бе, қаншама халық енді өзін барын беріп жатыр ғой, тапқан ешкімге ол зорлап жатқан жоқ, бәрі біреуі ақшасын беріп жатыр, біреу киімін беріп жатыр, тапқан таңын жатыр, ол халықтың ниеті қосылды ғой. Мінекей осындай жағдайда арадан шайтандар шықты да тағы қарсы қойды да, міне біз енді арыс халқы болды, біз кірмейміз ана жерге өтем. Енді тағдыр құдай егер де сол үйде өлетін қалайтын болса, ол үйінен шығып үлгермес еді да, ана жерде арыс халқының жартысы қырылып кететін еді да. Бірақ ондай болған жоқ қой, екі ақ адам өліпті, мейлі бір 10 адам болсын жарақаттанған, бірақ деген қанша дегенмен сондай соғыс анамен шықты ғой. Соған құдайға шүкір деудің орнына қана көтеріліп, біз ел билік, біз енді Шымкенттен жер беру керек деген осының бәрі неге болсын, бәрі біз қара күшке қызмет ету айналғанды, яғни қаралықты көбейту, яғни бұна құдайдың берген нұрын жоғалтуға қарсылық. Осыны қарсылық кім ұйымдастырып жатыр? Соны өзіміз ұйымдастырып жатырмыз. Осыны кім ұйымдастырды? Ана отырған ФБ-да барлығы жазып отқан тілшілер, тілшілердің тілінен сақта деген қазақтың міне даналығы осында тұр да, бірін біріне айдап салып жатыр да. Онан ол бұл не отыр? Бұл деген сөз мына болашақ түгі ертеңіміздің не болатынын, мына отаннан жерден ажырағандар тексіздердің ісі, жер анадан ажыраған сен мейлі қандай жағдай болсын, осы мен өзімнің ата бабаларым сондай. Мінекей кеше қанша қызыл империя болды, қырғын болғанның өзінде жерін тастап кеткен жоқ, қалай да мен осы жерімде жатып өлейін деді да. Себебі неге? Ол жерге ертең өзі сол жердің перзенті болып қайтып келетінін білді ойпат жерлер. Осындай жағдайда енді мына Абылай хан атамыз
жол беріп, сосын көтерілді деген не? Абылай хан атамыздың Құдай қаласа келесі аптада жолға шыққан Абылай хан атамның басы көтеріледі. Неге? Құдайдың бұл қалауы. Неге? Абылай хан атамның басы көтерілсе, бірінші кімдер оянады? Бірінші бұнау тобықтан тараған негізінде. Тобықтан тараған орта жүзетін мына төрелер оянады. Төрелердің ішінде небір азаматтар бар ғой. Олар есін жина бастайды. Біздің мына партиямен дұрыс емес екен ғой. Халықты біз иманмен ғана біз дейміз деген ой келе бастайды да. Ақын жазушылардың көрелері көп мінекі. Мұхтар Мағауиннан бастап мінекі. Мұхтар Мағауинға да сол мына ұйқыдан оятады. Мен қандай жақсы келсем. Мен жерім отаныма мен қызмет істеуім керек екен. Мен Американы қашып жүрмін деген ой келеді да. Ол жерін сағына бастайды бірден. Мен өлсем де өзім жерімде барып өлейін деп Америкадан мен сүйегім тасы жүрмесін деген оның өзінің отанына қай тартыс күш бастала батты да міне. Осындай жағдай басталады. Сүйені халықтың барлық ниеті өзі Абылай хан атаға қарай ауады бірден. Өз басына ыстық шығады деп отыр. Халық тазарғаннан өтеді. Астана халқына нұр келуге себеп болады. Өйткені Астананың түбінде тұр ғой. Астананың халқы енді ел басқару аппарат беру үшін осы ел биліктің ішінен енді партия шығады өзіне қарсылық. Яғни иман арқылы біз халықты түзеуіміз керек деген ояна бастайды. Біздің істеген өзіміз ол қателіктерін аяндармен көрсете бастайды. Бәрін ескерте бастайды. Мейлі осы қанша бір жаман дегенмен де осы сол Назарбаев пен соны ергендер ғой қаншама әйтеуір құрылыс салды, шаруашылықты дамытты, қателігі болған шығар. Қателіксіз адам болмайды. Бірақ қателігін қате дұрысын бұрыс, бұрысын бұрыс деп айта білуіміз керек та. Міне адамдық сол. Мынаусы дұрыс еді, бірақ халықты рухани аздырған дұрыс емес. Осының бәрі соның жемісі деп, соны айта беру керек. Енді қазір қарап отсаң, бізді сыртымыздан, сенде, менде осы кінібісі бар, бәрі аңдып отыр да, сөзімізді, басқан қадамымызды. Осылар қалай бір қателік жасар екен деп отыр да. Бірақ Құдай бізге оны қателік жасатпайды. Сол біздің соларға қызмет қылып көмектесіп жүргенде ол ақымақтар түсінбейді да. Сол Масимовтен бастап соларға тығырықтан мерендік жол іздеп жүргенімізді түсінбейді. Иә, оны кейін 3-4 жылдан кейін түсінеді да. Ертең солардың тағдыры оларды халыққа үкімет қарсы қойдырады да. Халықпен не көрді болады? Олар әрқайсысы өзінің тағдырымызды әруақтарын ажырайды да. Міне кеше қаншама адам әруақтан ажыратты. Енді кешегі ғана болып жатқан мына Атыраудағы жағдай. Атыраудағы жағдай 90-ым жалы тоқты жыққан батырымыз дейді мінекей. Бардық сенің анау осы бір қызды осындай арабтар сүйтті екен деді де осы көтеріліп, біз рухы көтерілді деді. Сенің анау сауынаң, сенің көшетің бәрі сол қазақтың қыздары емес па? Анау Қытайдың қойында кетіп жатқан қазақтың қыздары емес па? Мен естігенім бар. 4 жігіт дейді. Мақты-мақты жігіт. Бір қызды қолтықтап алып барып, оны өзінің бөлмесіне апарып зорлаған. Ал енді соған неге көтерілмейді? Неге соларда осы түрмеге ат тастамайды? Ана қыз қаншама қыздар тіптен мына милицияға барып арыз бере алмайды. Өйткені сатып алған біреуі сол жүрген ана үкіметтегі биліктің біреуінің баласы, біреуі несі. Міне осының бәрі қаяқтан шығып жатыр. Өзімізден шығып жатыр ғой сонда. Біз ол енді сондай қыздар неге сондайға түседі десең, өйткені ол біз бастан дұрыс тәрбие берген. Онда етек жоқ, онда жаулық жоқ, оның артында әруақ қорғаны жоқ. Әруақ қорғаса, оған ешқандай саусағында тигізуге Құдай бір. Біз ұятпен жоғалтып алғаннан кейін енді келіп сол ұятсыздық арқылы қазақтың намысын көтерем деген ақымақтықта әр нәрсенің өзінің жүйесі болады да. Біз ар намысымызды көтерісінің бәрі ұятқа бағыну керек. Ұятсыз деген тірліктің бәрі ұятқа қарамағайшы, Құдайға қарамағайшы тірліктердің бәрі бұның бәрі жындылыққа жатады. Осы жерде қосып кетіп мен отыр. Жаңағы қыз жалғыз бір сөйлеу үшін осында көтеріліс болып тұр ғой Атырауда. Мен айтарым бар жаңағы деген сол қызды бала тұрсын өзіңіздің қарындасыңызға, өзіңіздің қатыныңызға ие болу керек та бірінші. Әрине. Сіз бірінші айттыңыз ғой, баяғыда шайтан деуге қорқатын едік, қазір шайтан көшеде толып жүр деп. Расында көшеде толып жүр, көзін тірдейтіп, шашын желбіретіп, омырауын ашып толып жүр шайтан бейнесі. Сол шайтан бейнесі қазір үйге кірді. Үйге менің қатыным болып кірді, менің қызым болып кірді. Иә. Менің қатыныма мен айтам, орамал кие алмайсың ба? Кимей ақ қой көшеде. Не болмаса тамақ пісіргенде орамалыңды киіп дәретіңді алып пісірші деймін. Соған өзіне закон мені считаешь деп шығады да. Менің қызым 10 жасар.
тырнағын бояп алған, мынандай көйлек киіп алған, папа, посмотри, я красивая, дейді да. Әне? Көк, ана деген үстіне, мен де нағыл деймін, қызым ғой кішкене, 10 жасар. Әдемі дедім көйлегім, бірақ маған ұнамайды сен ана жерін, ашық тұрған жерін десем. Жерге кіріп кете жаздайды да. Маған да жаққысы келеді, көшеге де жаққысы келеді. Осындай жағдайда жүріп, ең бірінші жаңағы біреудің сүгіретіндегі қызды өзгерткенше бірінші ден бастап жаңағы өзіміздің қызымызды, өзіміздің қатынымызды өзгертіп алайық, сосын барып көшені өзгертеміз. Ал енді қара, енді бұл енді осындай жағдайда айтылуға тура келеді да. Мен мысалы осындай сен айтқан жағдайларым өттім, Құдайға шүкір, Алланың көмегімен бәрін жап, қызды әйтеуір менің алдымда жүргенде бәрі орамал тартады да мені құдам. Бірақ мен онан да жоғарғы бір қай қасіретке ұшырадым. Қарасам мен өзім балдарыма, ұлдарыма қарап мен өзім таба алмадым да. Міне әке деген бірінші ұлдан қыздан өзіңіз дейді. Ана өзім қарасам мен енді қызынан туған жиендерде мен жүрмін да, бармын. Онда да қаны менің жас кезімдегі анау теріс қылықтарымда, бұзықтықтарым. Солар солардан тұрды. Ойпырмайды енді, мен ыңғайсыздандым да, айтқан жоқпын, тілім тістерім де қойдым. Бірақ ана балдарымнан, немерелерімнен мен өзім таба алмадым. Оның енді соны себебім Алла тағаладан сұрадым ғой, бұл қалай деп. Соған мен Алла тағала мені бұл тектің азғандығы ғой. Яғни мен тегім азған екен. Енді мен тегім жоғалып қалып тұр едім. Ол бар, ана нағашылық жүйеден бәрі келгенде, әкеге деген махаббат жоғалып кеткен екен да. Балдарым тіл әзірді, тіл әзір болғанда айтады, иә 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 дейді да, бірақ оны орындамайды. Тәзірлік қой, еш бірдеме айтамын, дұрыс нәрсені ешқашан орындамайды. Енді осын себебіміз дедім ғой, оның себебін өзім әйелімнен таптым. Яғни мен кезінде әйеліммен дұрыс қатынас жасамаған екенмін да. Яғни осы кеңес үкіметінің жағыменен әйел мен еркек теңдігін ана қалай осылай сөйлетіп, қалай осылай жалаңбас шалбар киіп көшеге жібергеннің соның зардабын мен сосын кейін 40-тан кейін түсіндім. Оның бәрін жауып қойдым. Жарайды, бұның бұл қалай түзеуді менен соң іздене бастадым. Соңынан анан келген кезде мінекей солдай бір келіндерді бастан өзіне естуі бар, әйтеуір орамалмен түсіп атты да келін. Бірақ мына қол деген мына жерге білекке дейін ашық мінекей. Ол сен әкесін шақырдым, шешесін шақырдым, бәріне бірде бір осы қаншама қазір балдарым, немелерім өсті, бірде бір құдағайдың қолынан тамақ ішіп үйінде қонақ болған емеспін мен. Міне қазақтың дәрісі емес, нанау істеу деген үйлеріне барғанда нанау істей алмайтын болдым. Сөйтіп жүйтіп өзім бір өзім жалғыз қалдым. Себебі неге? Мен әйелім да ана балдар жағына шығып кетті, келін жағына кетті, олар енді мені кінәлай бастайды. Мен осы уақытқа дейін қылдым, мына ең мысал күйеуіме бір келінге, үш келінім бар екен, бір келінге тамақ бергізе алмадым деп намыстанып жатқан жоқ. Я болмаса бала мен әкем, мен неге әйелім неге тамақ бере алмады деп, шай бере алмады деп намыстанып жатқан жоқ. Сенікі дұрыс емес басталды да мінекей. Мен уланып ішім кетіп қайта қайта мен әжетханаға барып, мен не болды мынау іш киіміме дейін сарғайып бүліне бастады ғой десем, құйрығың дұрыс жұмағансың, түсіртпегенсің ба дейтін болды. Міне осы әңгімені істедім. Бұл деген жүректі қайыратын нәрсе еді. Соны амал жоқ, мен өз отбасымнан қашып кеттім, кетіп қалдым. Болмайды. Өйткені неге? Бәрі қарсы шыққаннан кейін оған дейін енді назданасың, іште үндемесең ұнасың, мен өз баламды өзім құртады екенмін да. Оны бір бәлеге ұшыратады екенмін, өйткені әрбір мен айтқаныма я назданғаныма Құдайдан жауап түсе бастайды да. Мен содан қорықтым, Құдайдың бұл ештемеден қорыққан жоқпын, мен өз баламды өзім құртудан қорықтым, осыдан қашып кеттім мінекей. Сөйтіп жүріп енді туған туысқандар бәрі, олар жаңағы бұл қорықмай біз ағамызға осындай, біз енді бір ең болмаса біреуіміз отбасымды тамақ бере алмадық, я болмаса осыған бір сәйкес келмедікін, ол неге сөйтіп жүр? Астанада қашып жүр деген әңгімені естідім да. Артында осындай мен жалғыз қалып осындай жағдайдан әйтеуір Құдай алып шықты мінекей. Бұны мен неге айтып отырмын? Ертең ізденетін талай 370 азамат әйелі бар осы сапқа тұрды деді. Соның бірі сен шығарсың мінекей. Осы мен өткенін сендер де өтесіңдер. Бірақ соны мен айтып жүрген менің қателігім қателік емес, сендер жеңіл түсін деп отырмын. Бұл мінекей, бұл қайдан пайда болып отыр? Бұның бәрі мінекей біздің тегіміздің жоғалып, арсызданып, біз қазір құлауға айналған. Әркім, әр азамат өзінің баласына қарап, өзін таба алмай, өзінің тегін қалай болатынын, болашағын көрсе, ол үшін не істеу керек? Сен әуел жеті ата тарихын түгендеуің керек. Сен әлі толық түгел емес. Сондықтан сен әлі болашағын болжай алмайсың. Сен әлі
өзіңнің сол мына өзің жүйеңді толық меңгерсең, тарихыңды жүрегіңмен түсінетін болсаң, ата бабаларыңа сен сол Абай шәкірінің халіне кіретін болсаң, сол кезде барып сен балаларың болашағын түсініп жаншыра бастайсың. Уақытым аз қалды мынау. Мен қалайдам ертең, немерем шөберем не болады, ертең менің атымнан не болады, мен өмірге өзім осылардың баласы болып келемін ғой ертең деп. Ертең ана отырған сен шөбереңнің баласы болып келесің мүмкін. Міне өзің соның баласы болып келесің. Сенің өзің еккен дәнің анау, сен қалай тәрбиелесең, ертең сол саған әке болып, сені басқаша тәрбиелейтін болады. Мінекей. Сен қалай қазір тәрбие, осыны түсіну керек та мінекей. Ұрық дегенге қазір ұрықтың әкелік махаббат жоқ. Өйткені неге? Қыз әкені сыйламады ма? Онда ұрық жоғалды мінекей. Қыз әкеге деген махаббат болмады ма? Қыз егерде өзінің күйеуі әкесіндей болғандай сондай ұқсасын іздемеді ма, онда ұрықтық махаббат жоғалды деген сөз. Мінекей, осында қазақ біз ұрықтық махаббат жоғалтып алғанбыз. Әкені жақсы көргенмен оның бәрі сырт бейнесі ғана. Мен әкем дейді, шешеме құл еді дейді да, шешем алдынан кесіп өтпейтін деп сөйтіп мақтанады да, ол әке емес. Себебі Алланың елшісі айтқан, қандай еркек дұрыс деген кезде мынау қатал еркек дегенде, қатты демеген, қатал еркек деген, ол қаттылық бар, қаталдық бар. Қатал деген сөз, ол қай уақытта да өзің айтқан істете білетін, өзінің еркектік жолымен жүре білетін, соны айтқанда қатал еркек дұрыс деген. Сондықтан қазіргі жағдайда мына қаталдық десе бірден шу ете қалды, өйткені оған шайтандық. Сен деген мейірімімайсың, неге масқаралық қылмайсың деп, осының бәрі қаяқтан шығып жатыр. Осының бәрі қазақтың мінегі рухының төмендеп кеткені. Сол қазақтың рухын біз жоғарылату үшін аз ғана топ қазір қызмет жасап жатырмыз.